Судьялыққа үміткерлерді іріктеу шаралары күшейді. Ендігі уақытта судьядан үміткер әр адам. Сот саласында кем дегенде 10 жыл жұмыс істеу қажет. Ол жоспары шеңберінде биылдан бастап сот жүйесіне бір қатар өзгерістер енгізілді. Тілшілерімізге берген сұхбатында жоғарғы сот судьясы Амангелді Сәрсенбаев енді бұл қызметке сырттан адам алынбайтынын айтты. Міндетті түрде осы жүйеде еңбек өтілі болуы тиіс. Үміткерлер бірнеше емтихан тапсырады. Алғашқыдан сүрінбей өткендер бір жыл жергілікті соттарда тағылымдамадан өтеді. Үміткердің жұмысына жергілікті судьялар одан кейін облыстық сот баға береді. Конкурстан өткен соң үміткер бір жылға дейін сынақ мерзімімен қызмет етеді. Оның жұмыс қорытындысын жоғарғы соттың жюри кеңесі сараптайды. Тек содан кейін ғана ол судья қызметіне толыққанды кірісетін болады. Онымен қоса үміткерлердің адал ниеті енді арнайы детектор арқылы тексеріледі. Новшеством является то, что проводит детектор лжи. Жүйедегі жаңашылдық бұл өтірікті әшкерлеуші детектордың енгізілуі. Енді сот қызметіне үміткердің бұл жұмысқа қандай мақсатпен келгенін осы құрылғы арқылы анықтаймыз. Бұл халықаралық тәжірибе. Түрлі сұрақтар дайындалады. Аталған қызмет несімен қызықтырады, қандай мақсаты бар деген сауалдарға жауап аламыз.